Все. Oilolife компаниясында регистрация бізде спонсордың кабинеті арқылы өтеді. Мысалы қарайтын болсақ, мына жаққа басамыз. Бұл кабинетте мысалы бұл адамның бір жағында, көріп тұрсыздар, адамдар бар, бір жағында адам жоқ. Бұл кісі бірінші адамын обязательно өзінің а жағына, сол жағына тіркеу керек. Бұл компанияның ережесі. Ол үшін біз бірінші сол жағына қараймыз, сол жағындағы бос орынды тауып аламыз. Регистр деп тұрған жердің барлығы бұл бос орындар. Регистрге басамыз. Регистр ашылады. Екі бізде договор публичный оферта шығады. Бірінші договор бұл партнермен договор, екінші договор біздің аппараттарға гарантированный талон бар. Компанияда бір жылдың ішінде, егерде қандай да брак болатын болса, қандай да бір ақау болатын болса, аппаратта бір жылдың ішінде тегін сізде гарантийный талон бар. Сол екі галочкаға біз келісіп, келесі регистрацияға өтеміз. Біріншіден, бұл жерде кімнің астында тұрады сіздің адамыңыз, соның ID номері тұрады. Біріншіден, екіншіден А жағын таңдап тұрмыз, бұл жерде А жағы бар және де Б жағы бар. Бізге А жағы керек. И P1 стартер деп тұр, біздің қазіргі мысалы клиентіміз $1000 тіркелетін болса, біз оны P3 деп таңдаймыз. Егер $2000 партнері болса, клиенті, онда P4 таңдаймыз. Қазір мысалы біз P3 таңдадық. Спонсорға біз енді қараңыз. Мынау непосредственно жоғарда тұрған адам болатын болса, ал бұл жердегі спонсор бізде мына ID-ді жазамыз, Допустим, мына жаздық, ID 290 5 184 жазылды. И мына жерге пароль. Жаңадан пароль жазасыз, екінші рет оны қайталаймыз парольді. Келесі, бұл жерде другие страны деп тұр. Қазақстаннан заказ беретін болсақ, другие страны деген бізде адрес қалады. Мына жерге сіз аты жөніңізді, фамилия, имя жазасыз. Гендер деген жерде бұл жаңағы мужчина, женщина өзіңіз белгілеп кетесіз. И ID карт номер деген жерге паспортыңыздың номерін жазасыз. Дальше такс деген жерді пропускаем. Email адресіңізге электронный почтаңыз жазасыз. Дальше телефон номеріңіз жазылады. Ал мына жерде сіздің толыққанды Қазақстан, Алматы и адресіңізді ағылшынша жазу керек болады. Келесі, ал мына страница бізде именно қандай адреске сіздің заказыңыз келу керек, сол жайында. Енді біз Қазақстанға заказ беретін болсақ, жаңа мен айтқандай другие страны таңдаймыз. Дальше мына жерге біз Қазақстанның адресін қоямыз, полный адресы, аты жөні, және де телефон номері и почтовой индекс. Одан кейін уже өнім таңдаймыз. Мысалы, допустим, 2 очки таңдайтын болсақ, $1000 бұл дегеніміз Galaxy J1. Мына жерде 2 очки таңдаймыз, мысалы. 0-ді алып тастаймыздағы, 2 деп жазамыз. Міне, $1000 деп шығады. Және де бұл сіздің адреске тікелей келетін болғаннан кейін компаниядан толыққанды жаңағы налога облигация етіліп, официально сіздің адресіңізге жетеді. Сол үшінде доставкасына плюс $100 алдын ала осы кабинетте заказ берген кезде, тапсырыс берген кезде төленеді, и автоматически сіздің жаңағы адресіңізге келеді, көрсетілген. Содан кейін төлем жолдары бізде әртүрлі. Мысалы, біріншісі бұл сіздің жаңағы внутренне ақшаға төлеуге болады 100%. Болмаса сіз любой виза, мастер-картадан төлесеңіз болады. Или болмаса, мысалы, сізде кабинетіңізде ақша болатын болса, жартылай ішкі ақшаға, жартылай виза, мастер-картамен төлесеңіз де болады. Және де біздің біраз партнерларымыз көрген екен, Binance-пен де төлеуге болады. Бұл криптовалюта USDT-мен де төлеуге болады. Дальше уже не істейміз, мысалы, енді біз толық толтырған жоқпыз. Ары қарай ордерді басқан кезде сізге жаңағы виза, мастер-картаңыздың данныйларын толтыруға страница ашылады. Өте оңай регистрация жолдары.